Кайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздермен осындай дәмі тіл үйіретін және ауызда еритін құлпынайлы пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге көп заттың керегі жоқ. Бір жұмыртқамызға қантымызды салып, қант ерігенше аппақ болып жұмыртқамыз шыққанша араластырып аламыз. Және айранымызға шай қасықтың ұшымен ас содасын қосып араластырып, және жаңағы жұмыртқамыз бен қантымызға саламыз. Сосын сұйық майымызды және ерітілген сары майымызды құйып, және араластырып аламыз. Ұнымызға жарты қасық разрыхитель қосып, ситадан өткізіп, біркелкі масса шыққанша араластырып аламыз. Міне осындай шықты. Енді кішкене ыдысымызға, қатты үлкен ыдыстың керегі жоқ, кішкене ыдысымызға құлпынайымызды салып аламыз астына. Сосын бетіне жаңағы дайын болған массамызды, қамырымызды саламыз. Бетін тегістеп, және де құлпынайымызды саламыз. Бұл құлпынай салу өз еркілеріңізде, өз қалаларыңызбен салуға болады. Қызып тұрған пеште 170-180 градуста 30-35 минутқа пісіріп аламыз. Міне менің пирогым дайын болды. Астындағы пергамент қағазын суығансын алыңыздар сіздер. Менікі әлі суымағандықтан қағазын алмадым. Міне өте дәмді және кез келген қонақ келгенде алдына ұсынатын пирогымыз дайын болды. Өте дәмді шығады.